Бұл Сейіт Құрманалиевтің уақытылы башқалы қалаған жері Арстан Бапта жаңғақ теремі башталғаны жылда үй бүлесімінің тұқойға көчіп келеді. Емі бір айдай ұшыл жерді болып, өз қарамағына берілген тұқойдығы чектен жаңғақ теріп жоғылтады. Мұндай чайниктерімізге чай құйып, суларызды бұлақтан әп келеміз. Құшақтарымызды мендегілі таштардан әптеп жаса аламыз. Мендегілі асып. Сейіттің жаңғақ теріп әлектенгеніне 20 жылдай болып тұр. Бүгіндағы даттағыдай жұмышына кірісіп, теремге жөніп жатады. Ал үшін көптеген нәрсенің керегі жоқ. Қолына таяғыменен мүшегін көтеріп алып, тоқай аралап кетеді. Арстан Баптың айтылу жаңғақ тоқайынан Сейіт Мырзаның қарамағына 60 сотық жер өлшені берілген. Түшім жақшы болған ұшырда ұшыл үлі аянттан тонналап жаңғық тері алса болады дейді ал. Бүріне бол жол менен 30 килограммға чейін жинап үлгіруге мүмкін екенін де айтады. Бүрі жаққа атайын көчіп келеміз. Көчіп келіп өзінің бөлінген жерлерді қарап, түгінде түшкендерін теріп, осы қо жараса әлгінде лес қозының әлгінде ақ жағы бөлінде салынған, осыны төлейміз. Осында біз қанша жан болсақ, маған 60 сотық жертейген шыны қарайым. Қазір еміз жақсы, әргім өзінің шекарасын қорыйды. Арстан Бапта жаңғақ теріме башталғаны айылдағы дейірлік әрбір үй бүлі мына ұшыл жерге көчіп келеді. Шатырларын тегіп алып, бір аяға жетерлік азық түлігін қамдап қойып, жапыр жаңғақ теріп күзгі түшімді жинап алышады. Әрбір қожалыққа тоқойдың ішінен ижараға тергілер бөлініп берілген. Биыл былтырқыға салыштырмалы түшім азырақ тешет мұндағылар. Бірақ қошенсада түшім болғанына қуанып, үй бірілік кірешені толықтағанға әрекет қылышуыда. Аларада Арыстанба бата тоқой чарбасының адестері жаңғақ бақтарын зиян кештерден қорғу үшін әрекетті күші түшті. Ижарачылар менен біргелікте жібек көпілігі зиян кешіменен күріші қолғаланған. Бұл үшін зиян кештерді қол менен теру жұмыштары жүруді. Өз кезегінде мұндай ықма дары чашқанға қарағанда экологиялық жақтан таза болып, жаңғақтың түшімінедегі теріс әсерін тигізбейді. Бұлар дараққа зияны бұл ең бірінші бұл тереке жауышады екен. Тереке тұқым қояды екен, алча алмаға қояды екен, ең анан бұлардан кейін жаңғақ өтеді екен. Бұны жауышқаны бұны албаса, бұны қолменен албасақ бұны Бұнға чейін 22-23 жылдары. 22 жылдары өте көп болшы, қорқыныш болшы. Қап-қара шаққылып жеп қойғанда, мұна біз ошо жылдан бері қатты үшінті акцияларды өткеріп, қолменен тергенден кейін мұна бұйылқы жылы андай болған жоқ. Белгілеп кетчу жағда 2023 жылы тоқой чарбасы тарауынан 900 килограмм өлчөмінде түгөйсіз жібек көпөлігінің тұқымы терілген. Бұл қадам өз натыйжасын беріп, зиян кештер қыйлы азайған. Бұл рет 360 килограмм теру пландалуда. Ал эми тоқой чарба тарабынан 2018 жылы 18 гектар аянтка экмек тоқойлор эгилди. Мындан сырткары көчөтканаларыбызда 1 млн 65 000 дана көчөтүбүз бар. Ал көчөттөрүбүздүн баардыгы ушул жазы жалбырактуу көчөттөр өстүрүлөт. Негизинен жаңгак, алма, алча жана башка породалар өсөт. Жалпысынан бір 15 түрдүү породалар бар да мүмкүн өстүрүлүп аткан. Өзгөчө кырдаалдар министрлигине караштуу тоқой кызматынын Арыстанбап ата тоқой чарбасынын жалпы аянты 19001 гектарды түзөт. Анын ичинен 8358 гектары тоқой каптаган жер. Дөөлөт Канатбеков, Манас Назаров, Базаркорган району.